Ассалаумағалейкум. Соңғы күндері менен өзбек кәсіпқойындағы марғасқалардың бірі Бектемір Меликузиевтің жеңілісі туралы жазуды сұрағандар қарасы өте көп. Бір қарағанда қазақ батырларына еш қатысы жоқ боксшы, бірақ бұл жігіттің мансабын бақылап жүргендер елімізде жетіп артылады. Жалпы Бектемір әуесқойға келгеннен ақ қазақ боксшыларын жапыратып бет қаратпағаны рас, сосын кәсіпқойға ауысты. Мұнда да жақсы келе жатқан. Бірақ ақштың Техас штатындағы Эль-Пасо қаласында өткен Golden Boy Promotions ұйымдастырған бокс кешінің андеркартының басында ол күтпеген жерден жеңіліске ұшырады. Дон Хаскинс центрде өткен сында 25 жасар өзбек 35 жасар Габриэль Расадаға жеңіліп, өз еншісіндегі WBA Continental белбеуін жоғалтты. Мұнымен қоса бірінші орта салмақтағы WBO International-ды ұтып алу мүмкіндігінен айырылды. Бірден айта кетейік, бұл батырдың жекпе-жегіне мүлде ұқсамайды, өйткені басынан бастап-ақ Бектемір айқын фаворит болып саналған. Мұны 300-інде көрсетті де. Расада бірден екінші номермен ойнауға шешім қабылдады, өйткені ол шабуылды тактика таңдағанда Бектемірдің сол қолына тап болатындығын білді. Сондықтан американдық қарсыласты өзіне шақырып барып шабуылдауды ойлаған. Бірақ сол күйі батыл қимылдарға шешім қабылдай алмады. Бұл бекер емес деген. Раунд соңына таман өзбек боксшысы жойқын шабуылда қарсыласты нокдаунға түсірді. Басында оның сол қолымен бауырдан жасаған соққысы Расаданы есеңгіретті, артынша тізеге отырғызды. Осы сәтте Бектемірдің жеңісіне ешкімде күмән қалмаған еді. Екінші раундтың басында да Расада бұған дейінгі кездесулеріндегі қимылдарын жасай алмады. Раунд ортасында оның агрессивті қимылдаймын деген ұмтылысы да еш жемісін берген жоқ. Меликузиев аяқта еркін қимылдап, жылдам соққылармен жақындап алып, сосын оң қолмен денеге, ал сол қолмен дәлдеп тұрып, тағы да сол денеге соққыларын жасап жатты. Мұнымен ол өзінің бұл кездесудегі үстемдігін айқындап алды. Бұл сенімділікті Меликузиев үшінші раундта сол қолмен денеге жасаған жойқын соққымен бастады. Осы сәтте ол енді қорғанысты ұмыт қалдырғаны көрініп қалды. Бұл Бектемірге қымбатқа түсті. Габриэль қарсыластың ашық жүргенін байқады да, 3-ші раундтың 17 секундында оң қолымен қапталдам қарама қарсы соққы жасағанда Бектемір етпетімен құлады. Кездесу рефериі Рокки Бер кездесуді тоқтатқанша ол қимылсыз жатты. Міне осылайша өзіне деген сенімділік пен қарсыласты менсінбеушілік өзбек боксшысының түбіне жетті. Бектемірдің жеңісі енді уақыт еншісіндегі сұрақ деп отырған біз аңтарылып қалдық. Қалайша? Жігіттер, бұл кәсіпқой бокс, мұнда бір соққы жағдай шешеді. Бектемір қорғанысты ұмытпағанда осы 3-ші раундта қарсыластың мәселесін шешіп тастар еді. Оның орнына өзі канвасты шекемен сүзді. Өкінішті әрине, Бектемірді біз әлі чемпиондық жолға оралатындығын көретін боламыз. Ол жас, болашағы алда. Бұл ретте әрине осы аптада кездесуін өткізгелі отырған Жәнібек Әлімханұлға алаңдаушылықпен қараймыз. Оның қарсыласы экс-әлем чемпионы Роб Брант. Даңқы Расададан асып түседі. Ал Жәнібек бұл қарсыласты елемей өтемін дейді. Солай болсын деп тілейік. Біздің басымызға төнген жеңілісті тенденцияны тоқтататын осы Жәнібек болса қанекей. Ол жаттық жұмыстарын аяқтады. Ал мына бір сөздері жанкүйерлерге аздаған сенімділік берері анық. Әр жекпе-жектің барлық сәтіне дайын болу керек дейді ғой. Сондықтан да барлық соққыны дайындап отырмыз. Өйткені ол бізге қандай тактика қолданып шығады, оны білмейміз де. Сондықтан да ринг ішінде любой тактиканы жасай алатындай, любой тактикаға ауыса алатындай бәріне дайынбыз. Ал Садриддин Ахмедовтың келесі қарсыласы мен бұған дейін айтып өткендей канадалық 32 жасар Мпонда Калунга болады. Мұны AO of the Tiger Management компаниясының инстаграмдағы ресми парақшасы жариялады. Кездесу 16 шілде күні Канаданың Шавиниган қаласында өтеді. 10 раундтықсында Садриддин өзіне тиесілі Набеев белбеуін қорғайтын болады. Бұдан бөлек Ахметовте WBA Continental және WBC франкофоны белбеулер де бар. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.